Так, сәлем берген құрметті оқушылар, сіздермен бірге Марғұлан ағай. Бүгін біз бұйырса осы жылғы келген, 2019 жылғы, яғни көктем айында келген физика пәнінің 53-71 деген нұсқасын талдайтын боламыз. Сондықтан да мұқият тыңдаңыздар, түсінбесеңіздер комментарияға жазып сұраңыздар. Одан кейін теорияларды міндетті түрде сызып, дәптерге жазып, жаттаңыздар. Потому что бұл нұсқалар осы жазда келу ықтималдығы өте жоғары. Сондықтан да ерінбей дайындалыңыздар, сіздерге барлық мүмкіншілік берілген негізі. Көптеген нұсқалар шығып жатыр, соның бәрін қарап, теорияларын сызып, жаттап, дайындалсаңыздар, міндетті түрде жемісін жейтін боласыздар. Ал біз көп созбай бастайық. Так, сомен бірінші сұрақ. Тең үдемелі қозғалған дене 20 секунд уақыт ішінде жылдамдығын 2 метр секундтан 20 метр секундқа дейін өзгертсе, оның үдеуі дейді. Бізде бұл тең үдемелі дегеніміз, яғни, қазір біз формулаға плюс таңбасын қоятын боламыз. Яғни, қандай формула бұл жерде бастапқы жылдамдық, соңғы жылдамдық, потом уақыт берілген үдеуін тап дейді. Бұның өзінің бір ғана формуласы бар, мынандай. В тең, В0, үдемелі десе, онда плюс таңбасын қоямыз. А көбейтілген Т. Так, осы формуладан бізге енді үдеуді табу керек. Мынау А деген әріпті. Сонымен қалай істесек болады? Бірден А-ты тең дейміз. Мына В0 дегенді мына жаққа қарай минус қылдырып өткіземіз. Сонда В минус В0 болады. Осымен тең. Жоқ, тең демей қояйық. Осыдан А-ны табатын болсақ, сонда В минус В0 бөлінген Т болады. Иә, келісеміз ғой. Мынау Т-міз былай бөлініп өтеді. Сонымен міне формуланы түрлендірдік. Енді барып орнына қойып шығара салайық. Так, соңғы жылдамдығы 12 деген, бастапқы жылдамдығы 2 метр секунд, бөлінген Т дегеніміз 20 секундқа тең екен. Сонымен азайтсақ 10, 10-ды 20-ға бөлсек, қанша шығады? Так, 10-ды 20-ға бөлсек, 0 бүтін... Ой, басты мейл адын досын кезе. Қаз 1 минут, 0 бүтін 15, е? 0 бүтін 15 деген жауап бізде қайда тұр екен? Метр секунд квадрат А нұсқасына тұр екен. Так, екінші сұрақ. Серіппені 0,1 метрге созғанда, оның потенциалдық энергиясы 4 жоуль болды, серіппенің қатандығы дейді. Так, бізде серіппені 0,1 метрге созыпты, міне. Одан кейін оның потенциалдық энергиясы сол кезде 4 жоуль болды. Так, қатандығын табу үшін бізге К деген әріп табу керек. Ол бізде демей қандай форма келеді екен. Потенциалдық энергияның формасы бар. Kx квадрат бөлінген 2 деген. Осы жерден бізге К-ны табу керек. К деген әріпті табатын болсақ, 2-ні көбейтемін потенциалдық энергияға, бөлемін x квадратқа. Сонымен 2 потенциалдық энергия 4, 0,1-дің квадраты 0,101 болады. Түсініп отырсыз ғой. 2 4-ді 8, 8-ді 0,101-ге бөлсек, бізде 800 ба? Қанша шығады? 800 деген жауап шығады екен. 800 өлшем бірлігі ньютон бөлінген метр. Міне, сонымен қатаңдықты біз таптық. Так, ол бізде, міне, С нұсқасына тұр екен. Мына жерге белгілейміз. Сонымен дальше кеттік. Так, келесі сұрақ. Дененің тепе-теңдік күйден ең үлкен ауытқуында 0-ге тең болатын шама, то есть 0-ге тең болатын энергия, ол бізде әрине кинетикалық энергия. Так, ондай жауапты іздейтін болсақ, ол бізде, міне, Е нұсқасына тұр. Так, гравитациялық, электромагниттік, механикалық потенциалдық жауаптар ешқайсысы болмайды. Келесі төртінші сұрақ. Қыздыру кезінде дененің ішкі энергиясы дейді. Қыздырған кезде кез келген дененің ішкі энергиясын есептейді екен, ол бізде артады, иә, молекулалық кинетикалық, то есть молекулалық физикада. Ол бізде С нұсқасында тұр, міне. Так, дальше кеттік. Так, келесі есе бізде не дейді? Массасы 0,12 грамм су тамшысындағы молекулалар саны дейді. То есть молекулалар саны тап дейді. Егер де осындай сұрақтарды мысалы түсінбей қалсаңыздар, нені табу керек екен, онда жауаптарына қарайсыздар. Жауаптарында анау. Так, мына жерде мысалы жауаптарында бізде өлшем бірліктер жоқ, иә? Демек, бұл кәдімгі санды тап деп жатыр, молекулалар санын. Сонымен бұл есепті шығару үшін бізге оқушылар молекулалық физикада екі формула бар. Ол бірінші зат мөлшерінің мынандай формуласы бар, m бөлінген m деген. Сосын екінші формуласы зат мөлшерінің n бөлінген na деген. Авогадро тұрақтысынан бөлеміз. Міне, осы екі формуланы өзара теңестіреміз. Енді осы жерден барып бізге мынау n деген үлкен, ол бізде сол молекулалар саны. N-ді табатын болсақ, массаны көбейтемін авогадро тұрақтысына, то есть мынау былай бізге көбейтіліп барады, и малярлық массаға бөле салады екенбіз. Так, сонымен тең дейміз, мына жаққа есептей берейін. Бізде массамыз 0,12 грамм деген, 0,12-ні граммды міндетті түрде килограммға айналдырыңыздар. Сонда оның минус 3 дәрежесі болып айналады екен, иә.
көбейтілген Авогадро тұрақсыз қанша? 6,02 деген. 6,02 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі. Осыны бөлеміз. Малярлық масса мұқият қараңыздар. Тоже 18 грамм деп тұр мына жерде. 18 граммды 10-ның минус 3 дәрежесі аламыз. Сомен 10-ның минус 3 дәрежесі мен 10-ның минус 3 дәрежесі қысқарып кетеді. Енді қараңыздар. Біз былай істесек болады. 6,02 деген сан, иә, 102 деген. Ол бізде өте 6-ға жақын сан. Сондықтан да мен бұны 6 деп ала салам да, просто 18-ге қысқарта салам. Не 3 болады екен. Ну, бұл шамамен 6-ға өте жақын сан, иә, сондықтан да қазір жауаптарына ыңғайластыра саламыз. Сонымен қараңыздар, 0,12 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі, осыны бөледі екенбіз 3-ке ғана, иә, болды. Қазір уже есеп бітеді. Сонымен 0,12-ні 3-ке бөлсеңіздер оқушылар, бізде 0,066667 деп үстіп кете береді. Демек, мен бітесі сан болады енді. Немесе үстіп тұра берсін болды, ешқандай өзгеріссіз, қараңыздар. Теңдейміз да, мына жерге. Мынау 10-ның 23 дәрежесін көбейтілген деп жазып қойын. 10-ның 23 дәрежесі. Енді қараңыздар, жауаптарына примерно қараймыз. Ондай жауаптар уже примерно бар екен. Мынау 10-ның 23 дәрежесінің 2 нөлін мен қазір мына жаққа көбейттіремін. Сонда қараңыздар, 2 нөлін көбейттірсем, то есть 100-ді мына санға, мынау 10-ның 23 дәрежесінің 2 нөлі дегеніміз, яғни 10-ның квадраты, соны көбейттерем 100-ді. Сонда бізде 6,6667 деген нәтиже шығады, көбейтілген 10-ның 21 дәрежесі. Енді 6,6667 дегенді біз шамамен не деп алсақ болады? 6, мына үтірден кейін барлық санды мен 7 деп аласам болады шамамен. Болды, 6,7 көбейтілген 10-ның 21 дәрежесі деген жауапты іздесек, ол бізде Д нұсқасына тұр екен. Кеттік дальше. Так, келесі сұрақ. Массасы не дейді? 6 килограмм көлемі 5 метр куб газдың қысымы нандай болса, осы жағдайдағы газ молекулаларының орташа квадраттық жылдамдығын табыңыз дейді. Так, бізде мынандай формула бар. Неде? Молекулалық кинетикалық теорияның негізгі теңдеуінің ішінде P тең қандай? 3/1. Так. M бөлінген V көбейтілген F квадрат. Так, енді осы жерден біз қазір орташа жылдамдықты тауып көрейік. Сонда V квадрат тең болады. Мынау 3V деген мына жаққа көбейтіліп барады. Сонда қараңыздар. 3PV бөлінген. И мынау масса бөлініп барады, M-ға. Болды, енді осыны квадраттан құтылу үшін қазір түбірдің астына алып қоямыз. Мынаны бітеміз да, түбірдің астына алып жібереміз. Сонымен есептейтін болсақ, бізде 7-ші сұрақ теория екен, сондықтан давайте мына жаққа есептейік, чтобы удобно үшін. Так, 3P дегеніміз бізде қайда? Қысымы қанша дейді? 200 килопаскаль. 200 кило деген 10-ның 3 дәрежесі и көлемі 5 метр куб. Так, осыны бөлеміз, массамыз бізде 6 килограмм. Так, сонымен түбірдің астына қайтадан аламыз. Осы жерден, қараңыздар, мынау 200 бен 5-ті көбейтсем, бізде қанша шығады? 1000 шығады, иә, келісеміз ғой. Ал 1000 деген ол 10-ның 3 дәрежесі. Мынау 3 пен 6-ны қысқартсақ 2 деп қойын. Мына қараңыздар, 200 бен 5-ті көбейтсем, бізде 1000 шығады. 1000 дегеніміз 10-ың 3 дәрежесі. И тағы да көбейтілген мына жерде 10-ың 3 дәрежесі тұр. Бөлінген 2 осы түбірдің астына тұр. Енді қараңыздар, мына 2 10-ның 3 дәрежесінен 1 10-ның 3 дәреже түбірден шығып кетеді, иә? Міне, мына екеуінің біреуі ғана шығып кетеді. 2 деген қалады екен түбірдің астында. Енді 10-ның 3 дәрежесі деген жаңа айттым, 1000-ға теңдеп, 1000-ді бөлеміз түбір асты 2-ке, бізде сонда шамамен өте қандай сан шығады екен? 707 метр секунд деген. Ол бізде міне А нұсқасында тұр екен. Так, кеттік дальше. 7-ші. Сұрақ, ампер күшінің бағытын анықтау үшін қолданылатын ереже дейді. Бізде ампер күші жалпы, негіз моторлардың барлығында ол, то есть ережесі бізде сол қол ережесі. Ол бізде міне С нұсқасында, С нұсқасына тұр екен. Так, сомен дальше кеттік. Келесі сұрақтарға өтейік. Тізбектің бөлігіндегі екі кулон заряд орын ауыстыру үшін өрістің атқарған жұмысы мынандай болса, тізбектің осы бөлігіндегі кернеу дейді. Так, бұл бізде электростатика тақырыбына қарастырылатын есептер. Бізде зарядымыз жалпы Q 2-ке тең екен, иә? 2 кулон. Сол кезде жұмысымыз біздің атқарылатын 12 джоуль екен. Так, бізге табу керек өрістің кешірім сұрайын. Осы бөлігіндегі кернеуді. Яғни уды тап деп атыр. Сонымен бізде қандай формула бар?
A тең Q бөлінген U, е? Бұл бізде, ой, құп кетті мен оқшылар кешім сұрайым. Кернеудің формуласы бар дегенде U тең A бөлінген Q деген. Сонымен A дегеніміз бізде 12 джоуль, Q дегеніміз 2 кулон. 12-ні 2 қысқартсақ, қанша шығады екен? 6 вольт деген бізде жауап іздесек, V нұсқасында тұр екен. Дальше кеттік. Так, келесі 9 сұрақ. Төменде химиялық элементтердің бірнеше қатары берілген. Олардың ішінде изотоптар болып табылатыны қайсы дейді. Жалпы дәптерлеріңізге жазусаңыздар болады, изотоптар дегеніміз не деген сұраққа. Изотоптар дегеніміз белгілі бір элементтердің, яғни протондар саны бірдей, ал массалық сандары әртүрлі болатын, белгілі бір элементті құрайтын атомдар түрі. Так, сонымен протондар саны бірдей болу керек, ал массалық сандары әртүрлі болатын. Яғни белгілі бір элементті құрайтын атомдар түрі екен. Соны түсінсек, онда қараңыздар, неяқта, мысалы, бірінші неде, қалай айтсам болады, бірінші сурет, е? Протондар саны дегеніміз, мынау астындағы тұрған 92 көріп тұрмыз, е? Бұл бізде протондар саны. Ал үстіндегі 235, 238 дегеніміз ол массалық сандары. То есть массалық сандары әртүрлі, протондар саны бірдей. Демек, бірінші сұрақ келіп тұр екен. Екіншісін көрейік. Так. Протондар саны қараңыздар, 18 бен 20 деп тұр. Бұл бізде протондар саны әртүрлі, ал массалық сандар бір деген. Бұл демек изотоптар емес. Бұны сызбаймыз. Үшінші, протондар саны бір дей, қараңыздар, 18 бен 18, ал массалық сандары шынмен де әртүрлі екен. Бұл да бізде үшіншісі келеді. Демек есептің дұрыс жауабы 1 мен 3 екен. Қайда тұр? В нұсқасына тұр екен. Так, бітіп белгілеп қояйық. Сонымен, дальше кеттік. Так, келесі сұрақ бізде қараңыздар. RB дейді, 68-де 172 ядроларының ыдыраған атомдар санының уақытқа тәуелділігі берілген екен. RB-дің жартылай ядро периодын анықтаңыз дейді. Так, бізде жартылай ядро периодты анықтау үшін мынандай формула бар. Бұл бізде радиоактивтілік тақырыбының, яғни соның заңы. Ол қандай? N тең N0 көбейтілген 2-нің минус кішкентай t бөлінген үлкен t. Енді қараңыздар. Так, бізде жалпы міне осы радиоактивтілік тақырыбын түсінбеген оқушылар болса, бізде YouTube каналымызда осыған арналған бір бөлек тақырып бар, соны көрсеңіздер болады. Мына жерге қазір шығарып қоятын боламыз, если что. Так, сонымен мына жерде бізде қараңыздар, N0 дегеніміз ол бастапқы нәрсе. То есть, мысалы қараңыздар, бастапқыда бізде, допустим, бір сармайды келтірсең, бір сармай тұрады бастапқыда, N0 күйі. Кейін ол сармай қандайда бір уақыт өткеннен кейін ериді, е? Ерігеннен кейін оның мынандай бір көлшік болып қалады. Осы N-ға тең. То есть, мынау бастапқы күйі, мынау N дегеніміз соңғы күйі. Ал мынау үлкен T дегеніміз осы жартылай ядро периоды. Соны бізге қазір табу керек. Сонымен қараңыздар. Мынау графике қарайтын болсақ, біздің RB-дің несі графигі берілген, е? Енді қараңыздар, мына жерде N деген, міне, мына жақ бізде уақыт қарналған екен. То есть, X ойысы бойынша уақыт, ал Y ойысы бойынша атомдар саны екен. Так, қараңыздар енді, бастапқыда бізде 160-қа тең болған екен. Біз қазір бұлай істесек болатын есеп оңай шығару үшін. Бастапқыда 160-та тұр. Кейін біз мынау аралықпен қарастырсақ болады. Разница жоқ, нақты оқушылар, қараңыздар. Мынау мен мынау аралықты да алып қарасаңыздар да болады. Мынау мен мынау соңғы аралықты да алып қарасаңыздар болады. Бірақ маған ең өте ыңғайлысы ол мынау аралық пен мынау аралық қана. Потому что мына жерде точно қиылысып тұр. Қазір біз осы аралық бойынша жұмыс істейміз. Қараңыздар енді. Бастапқыда 160 болған екен. Кейін бізде 80-ге түсіпті. Міне. N дегеніміз кейінгісі бізде 80-ге тең. Соңғысы, е? Потом осы аралықта кішкентайдан т дегеніміз уақыт. Уақыт қанша болып тұр екен, сол осы аралықтағы уақыт бізде ол мына жерде тұр. Так, мына жер 0 болса 50, 100, 150, 200, е? Демек мына жер 50-ге тең екен. 50 сағат, не, сағатпен берілген. Сонымен уақытты таптық тоже, т тең 50 сағат. Енді барып жартылай ядро периодты табасақ болады екен. Сонымен орындарына бәрін қояйық. N-іміз 80, N0-іміз 160. Көбейтілген 2-нің минус уақытымыз 50 сағат. 50 сағат. Сағат деген жазбай қойым, бірақ просто сіздер біліп отырыңыздар. 50 сағат екеніне. Бөлінген та.
Так, енді мынау 160 пен қараңыздар. 160-тың 1 нөлі мен 8-тің 1 нөлін қысқартамын 80-нің. Сонда сосына 16-ны мынаяққа бөлу қылдырып өткізерім. Сонда қараңыздар, не өзгереді екен? 8 бөлінген 16 тең болады 2-нің минус 50 бөлінген t. Енді қараңыздар, 8 бен 16-ны қысқартсам бізде 2-ден 1 шығады, иә? То есть астында 2, үстінде 1. 2-ден 1 дегеніміз, оқушылар, ол бізде 2-нің минус 1 дәрежесі. Келісеміз ғой? То есть 2-ден 1 шығады ғой, ол бізде 2-нің минус 1 дәрежесіне тең. Сөйтіп алсақ болады, иә? Математика қарапайым. Сонда тең дейміз да 2-нің минус 50 бөлінген t дейміз. Енді осы жерден көрсеткіштік не болып кетті? Теңдеу. Мынау 2 мен 2-ні қысқарып жіберем. Сонда минус 1 тең болады минус 50 бөлінген t. Осы жерден t-ны табатын болсақ, t тең. Мынау t-ымыз былай кетеді, минус 1-іміз орнына түседі, иә? Сонда минус 50 бөлінген минус 1. Минус 50-ді минус 1-ге бөлсек, бізде плюс 50. Жаңа мен сағат дегенді, помните, мына жерде айтып едім, ол сағат деп. Оны әдейі жазбадым, чтобы қолды шаршатпау үшін. Енді сол сағатты орнына қоя саламыз. 50 сағат деген жауап шығады екен. Осы есепті көп оқушылар қателесіп кетеді. 50 секунд немесе 50 минут дегенді белгілеп қояды. Ол қате жауаптар. 50 сағат деген не ең нұсқасына тұр екен. Осы дұрыс жауабы болады. Сомен дальше кеттік. Сомен келесі сұрақ 11-ші есеп. Таралу жылдамдығы 2,4 метр секунд, тербеліс жиілігі 3 герц, толқын көзінен 20 сантиметр және 80 сантиметр арақашықтықтағы нүктелерінің фаза айырымы дейді. Фаза айырымы дегеніміз, оқушылар, олар бұрыш, яғни фиға тең. Осының фазалар айырымы дегеніміз фи 2 минус фи 1. Енді жалпы фидің өзінің формуласы бар, омега көбейтілген т деген, иә? Омега көбейтілген т деген. То есть получается, біз қазір фи 2-нің орнына омега 2 т 2 дейміз, ал фи 1-дің орнына омега 1 т 1 дейміз, иә? Енді қараңыздар, омега дегеніміз жалпы бұл циклдық жиілік. Бұның өзінің формасы бар, 2 пи ню деген. Сонда неяқта байқысыңдар, жиіліктер бірдей екен, иә? Екеуінің де. Біз не істейміз сонымен? Так, давайте былай істейік қазір. Омеганың формасын жаздым, енді давайте периодтың формасын жазып көрейік. Т тең. Периодтың формасы қандай? Жылдамдықпен. Так. Периодтаудың форма, толқын ұзындығын бөлеміз жылдамдыққа. То есть, бірінші ара қашықты, то есть, 20 сантиметрия, толқын көзіне деп тұр, соны жылдамдыққа бөлеміз. Давайте біз қазір сонымен т1 мен т2-ні жеке-жеке табалайық. Т1 табатын болсақ, лямбада 1 дегеніміз 20 сантиметр деген 10-ның минус 2 дәрежесі, осыны 2,4-ке бөлеміз. Сонда қанша шығады екен? Қазір есептеу жүргендес, 1 минут 20-ны бөлемін 2,4-ке. 8,333 деген жауап шығады екен. Давайте лучше олай ұзақ болып кетеді екен, былай істей салайық сразу. Тең дейміз да, омега 2-нің орнына 2 пи ньюді қоямыз. Жиілік ортақ неқті екеуіне де. Сосын т2-нің орнына міне мынау жаңа периодтың формуласын жаздық, біз осыны қояйық. т2-нің орнына лямбада 2 бөлінген тоже в. Жылдамдық тоже ортақ. Міне, бізде осында керемет форма шықты. Осыдан азайтамыз. Омега 1 дегеніміз тура солай 2 пи ню. И т1 дегеніміз лямбада 1 бөлінген в болады. Қараңыздар, енді мынаяқта бірдей нәрселердің бәрін жақсының сыртына шығарсақ болады. Сонда бізден мынадай нәрсе шығады. 2 пи ню бөлінген в дегенді жақсының сыртына шығарып жібереміз. 2 пи ню бөлінген в-ны жақсының сыртына шығарып жібереміз. И жақсының ішінде, то есть жақшаның ішінде лямбада 2 минус лямбада 1 қалады екен. Міне, қазір осымен есеп бітеді. Сонымен 2 пи ню дегеніміз жиілігі 3 деген, жылдамдық 2,4, лямбада 2 мен лямбада 1 дегеніміз 80 сантиметрден 20 сантиметрді азайтсақ, бізде 60 сантиметр шығады. 60 сантиметр дегенді жақшаның ішінен шығарсақ, бірден көбейтілген 60 сантиметр, оның минус 2 дәрежесі. Сонымен қараңыздар, не шығады екен. Тез-тез калькуляторды ашамыз. Так, қараңыздар, 2-ні көбейтемін 3-ке, 10-ы көбейтемін 60-қа, 10-ы шыққанда бөлемін 2,4-ке, 150 шығады екен, 150 пи. Так, қараңыздар, сандармен жұмыс еттік дейсі, 150 пи көбейтілген 10-ның минус 2 дәрежесі. Енді 10-ның минус 2 дәрежесі дегеніміз, ол бізде оқушылар 1 бөлінген 100 ғой, квадрат, иә, минус деген төмен сүржет. Соны 150-ді 100-ге бөлсек, 1,5 пи деген жауап шығады.
Ол бізде е нұсқасы міне дұрыс болады. Келесі 12-ші степ. Минутына 60 тербеліс жасайтын амплитудасы 8 сантиметр, бастапқы фазасы 3π бөлінген 2 радиан, гармоникалық тербелістер жасайтын дененің теңдеуін табыңыз дейді. Так, алдымен ең бірінші жауаптарына қарап аламыз. Бәріне косинус пен тұр екен, демек бізде косинус бойынша жұмыс істеген. Енді келесі мәселе. Қараңыздар, бізде жалпы бұл механикалық тербелістер тақырыбына кіреді. Механикалық электромагнит тербелістер толқындар деген. Сол жерде осы туралы айтатын боламыз. Сол жерде қараңыздар, x тең xa көбейтілген косинус жақшаның ішінде омега t қосылған фи 0. Енді қараңыздар, қатты қиын есеп емес. Мына жерде фи 0 дегеніміз ол бізде бастапқы фазасы. То есть біз уже есептің 20%, где-то 40%-ын шығардық. Біріншіден формуласын жаздық, екіншіден бастапқы фазасын тауып алдық. Бастапқы фазасы 3π бөлінген 2 дейтіне. 3π бөлінген 2. Осы неге тең? Ол қысқартып жіберсек, енді 1,15π шығады, иә? 1,15π. Мына 3 пен 2-ні қысқартып жіберсек. Енді жауаптарына қарайтын болсақ, 1,15 деген жауаптарды іздейтін болсақ, уже бізде D нұсқасы қате екенін бірден түсінсек болады, иә? Міне ол. Мына жақта 3π деп тұр, міне. 1,15π, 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 и А нұсқасы тоже солай. Енді кеттік дальше. Келесі xa дегеніміз мынау, ол бізде амплитудасы. То есть, мына xa дегеніміз ол міне берілген, иә, амплитудасы 8 сантиметр. 8 сантиметр дегеніміз бізде метрге айналдырсақ 0,108 метр. Міне өлшем бірлігі метр бұның. 0,108 деген жауаптар іздегенде, 0,108 деген жауаптар тек қана А нұсқасы мен Е нұсқасына тұр екен. Демек уже С нұсқасы мен В нұсқасы атпадайды. Міне бізде екі нұсқа қалды. Енді ары қарай тоже примерно лайфхактармен шығарса болады, бірақ та лучше есептеп көрсете салайын сіздерге. Смотрите, енді біздің xa мен фи 0-ді таптық. Енді біздің задачамыз қазір міне мына жерді табу. Сонымен есеп бітеді. Мынау омега дегеніміз бізде ол циклдық жиілік. Оның формуласы 2π бөлінген t деген формуласы бар. Мынау t дегеніміз период. Так, сонымен 2π периодтың өзінің тағы да бір формуласы бар. Ол бізде кішкентай t бөлінген n деген. То есть уақытты жасалынған тербелістер санына бөлесіздер. Бізде қараңыздар енді. Мынау n-іміз астында қазір үстінен шығып кетеді көбейтіліп. Осы нәрсені кейбір оқушылар дұрыс түсінбейді. Мынау неге n-ді сағай үстінен шығардыңыз? Мынау t бару керек қой вроде деген сияқты. Сөйтіп егер де тестте қиналатын болсаңыздар, былай істесеңіздер болады қараңыздар. 2π дейсіздер. Мынау ортасына граница тұр ғой мына жерде. Ол граница уже мына жақта басталған. Сондықтан да біз осы жерден бастап алуымыз керек. Бөлінген период деп жазсаңыздар болады, иә. 2π бөлінген t деп мына жерден. Сосын t-ны ашсаңыздар жаңағы t бөлінген n деп. Сонда қараңыздар, көбейтуге айналдырсаңыздар, мынаны қайтадан бөлуді. Ол орындар қайтадан ауысатын болады. N бөлінген t болып. Міне, мынау n-іміз сонда үстіне шығады деген бір факті қазір көрсеттім. Сонымен үстіне шығарып жіберейік. 2π көбейтілген n бөлінген t болады, иә? Енді осы жерден 2π дегеніміз 2π, n дегеніміз тербелістер 60 тербеліс жасайды деп жатыр. 60-ты қоямыз. Уақытымыз бізде t-міз минутына деп жатыр. Минутына дегеніміз 1 минутта 60 секунд бар екен. Сонымен 60 пен 60 қайтадан қысқарады. Сонымен циклдық жиілік 2π-ға тең екен. Міне 2π дегеніміз мынау омега циклдық жиілікті қазір ғана таптық. Болды. Енді орындарына бәрін қойып көрсек, қараңыздар, бізден мынандай нәрсе шығады. Х-амыз 0,108 екен таптық. Косинус омеганың орнына 2π-ді қоямын. Көбейтілген t қосылған бастапқы фазасы 1,15π. Міне осыны теңеуіздеп көрсек, 2π-т плюс 1,15π дегеніміз е нұсқасына тұр екен. А нұсқасын қарасаңыздар, просто пита, иә, 2 деген сан жоқ. Ол қате екен тоже. Міне, сонымен біз қазір бітірдік. Дальше кеттік онда. Так, келесі сұрақ. Температурасы 27 градус бір атомды ялгаздың ішкі энергиясы 37,14 килоджоульға тең болса, зат мөлшерін табыңыз дейді. Так, бізде ялгаз дейді ішкі энергиясы мынандай бір атомды деген зат мөлшері мынандай болса, онда оның зат мөлшерін тап дейді, иә. Так, бір атомды дегеніміз, қазір жазайық мына жаққа. Бізде ішкі энергия мынандай формуласы бар, иә? Бір атом үшін 3 бөлінген 2. Егер де 2 атом десе, онда мына жерге 3 емес, 5 деген санды қоясыздар. Сонымен бізге бір атом деген 3 бөлінген 2 ню r t. Міне. Осы формадан бізге зат мөлшері дегеніміз мына ньюды табу керек. Ню деген әріп осы зат мөлшері. Так, дұрыстап бүйтіп қояйын, басын қайырып. Мынау ішкі энергия бойынша тапсырып жүрмеңіздер.
Сонымен ньюды табатын болсақ, тең дейміз. Так, қалай болады? Но 2 былай көбейтіліп барады. 2 у. Аха, бөлінген 3rt, я? 3rt. Сонымен тең дейміз. 2-ні у дегеніміз бізде қаншаға тең? Ішкі энергиямыз 37 бүтін 10-нан 4 кило деп тұр. 10-ның 3 дәрежесі. Осыны бөлеміз. 3r дегеніміз 8 бүтін 131. Т дегеніміз, мына қараңыздар, мына Кельвин шкаласы. Кельвин шкаласы дегеніміз, ол температураны Кельвинге айналдыру керек. 27 градус деген температура болса, Кельвинге айналдыру үшін 273 жесер қосылған Т. Мына формула Т дегеніміз осы градус Кельвин. Өзіміздің Цельсий шкаласы бойынша. Соны 27-ні қоссақ, Кельвиніміз 300 Кельвин шығады екен. Орнына мына жерге Т-ның орнына 300-ді қоямыз міндетті түрде. Сонымен есептейтін болсақ, қазір 1 минут тез-тез калькулятормен сарылап жүрейік. Так. Ой. Қалай болады? 2-ні көбейтемін 37 бүтін 10-нан 4-ке. И осыны бөлемін 3-ке. Одан шыққанды бөлемін 8 бүтін 131-ке. Одан шыққанды бөлемін 300-ге. Қараңыздар. 0 бүтін 1, 0, 0, 0, 0 деп кетіп баратыр. То есть 0 бүтін 0,1 деген еске сақталайық. Қалғаны маңызды емес. Так, сонымен тең дейміз 0 бүтін 0,1. И қараңыздар, көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі тұр. 10-ның 3 дәрежесін қайттан сол 1000-ді 0 бүтін 101-ге көбейтсек, бізде 10 деген жауап шығады екен. 10 моль. Зат мөлшерінің өлшем бірлігі моль. Ол бізде Е нұсқасында тұр міне. Ой, Е нұсқасында тұр екен. Так, сонымен дальше кеттік. Келесі сұрақ, индуктивтігі 0,16 генри катушкадағы ток күші 20 ампер дейді. Егер ток күші 2 есе кемейтін болса, онда катушкадағы магнит өрісінің энергиясы дейді. Негіз бұл берілгендері, негіз бұл жай үшін, как бы сіздердің уақыттарыңыз алу үшін берілді деп ойлаймын. Потому что, қазір көбісі былай шығару мүмкін мұны. V тең бастапқыда Li квадрат болған, бөлінген 2, так осымен бір есептейді. Сосын V тең дейді қайттан. Екінші қалпын есептейді, L уже 2 есе кемітеді ток күшін, то есть, басына 20 ампер болса, кейін 2 есе кемітсе 10 ампер болады, 10 ампердегі I квадраттың орнына 10 амперді қойып есептейді, сосын барып процентпен, сонымен есептің жауабын белгілейтін болады. Олай да істесеңдер болады, бірақ ол ұзақ жол болып кетеді. Сондықтан да біз былай істесек болады, қысқа жолмен. Просто аламыз да энергияның формуласын жазамыз, Li квадрат бөлінген 2. Міне, ток күші 2 есе артса, онда 2 есе кемісе, онда оның магнит өрісінің энергиясы дейді. Сонымен L дейміз, қараңыздар нефті керек емес, сандарды алып тастасақ болады. Жарды алмай қойын, тұра берсін. L дейміз, ток күшін 2 есе кемітеміз, сонда I бөлінген 2 дейсіздер. Кейбір атморозуктар бар, который I квадрат бөлінген 2 дейсі алатын. Ол қатені, ток күшін өзін 2 есе кемітесіздер, сыртында квадратты ұмытпайсыздар. Енді қайттан квадратты ашатын болсаңыздар, қазір не өзгереді, сонда қараңыздар. L, I квадрат болады. Но 2-ні квадраттан кезде ол 4 болады, сосын ол 4-міз төмен түседі. Міне, 4 төмен түсті. Тағы да осы жерде бір атморозуктар болады, который 2 мен 4-ті көбейтер еді, 8 есе кемейді деген жауап нақты слава богу жоқ екен. Ондай жауап тұрса, сондай жауапты белгілеп жүру мүмкін. Ешқашан формуладағы санға тиіспейсіздер. Формуланың санына ешқашан тиіспейсіздер. Ол тұра береді. Сонымен қараңыздар. Бізде жауап мынандай шықты, қазір ғана. V тең Li квадрат бөлінген 2 көбейтілген 4. Мына 4 деген санымыз, егер де бөлшектің астында тұрса, немесе бөлімінде, онда ол кемейді деген мағына білдіреді. Егер, допустим, бізге былай шықпаған кезде, 4-те бөлшектің үстінде, онда артады деген жауап дұрыс болады. А бізге қазір былай шығып тұр, демек кемейді деген С нұсқасында тұр екен. Сонымен дальше кеттік. Так, келесі сұрақ бізде термодинамиканың есебі екен. Массасы 4 килограмм болатын білеушені қыздырғанда, мынандай джоуль энергия жұмсалды. Егер білеушенің бастапқы температурасы қандай болса, онда оның соңғы температурасын табыңыз дейді. Так, бізде мынандай формула бар, жылу мөлшерінің. Cm дельта Т деген. Мынау дельта дегеніміз, егер де 2 температура берілсе, онда соңғысынан бастапқысын азайтамыз. Яғни өшіремін да, оның орнына соңғы азайтылған бастапқы дейміз, иә. Бізге қазір осы задачамыз мынау соңғысын табу керек екен, соңғы температураны. Сонымен бітсек болады. Тс минус Т0 дейміз. Тең. Мына көбейтіліп тұр ғой. Мына Цм дегенді былай бөлшекке мына жаққа бөлу қылып жіберемін. Сонда Q бөлінген Цм болады. Осыдан соңғы температураны табатын болсақ, Q бөлінген Цм
мынау минус т нөліміз ары қарай бөлшектің ары жағына өткізетін болсақ, ой бөлшек деп теңеудің, онда плюс т ноль болып өтеді. Сонымен q дегеніміз бізде қараңыздар энергиясы 0,2 мегаджоуль, иә оның алты дәрежесі. Мынау үлкен м дегеніміз ол бізде мега. Осыны бөлеміз, c дегеніміз бізде сыйымдылығы 500 екен. Ненің білеушені? Одан кейін массасы 4 килограмм екен. И қосылған т0 10 градус. Бастапқыда 10 градус болған. Сонымен тең. Қараңыздар. Бітсек болды мынау. 10-ның 6 дәрежесі дегенді мен бүйтіп жазсам болады. 1000 деймін. То есть 10-ның 3 нөлін алып аламын да. 10-ның 3 дәрежесі деп жазамын. Келісесіздер ғой, 10-ның 3 дәрежесі мен 10-ның 3 дәрежесі қайтадан көрсеңіздер 10-ның 6 дәрежесі шығады. Сонымен мынау 1500-ді қысқартып жібереміз, бізде 2 шығады. Осы 2-ні 0,12 көбейтсем, бізде ойшы мына жерде 0,14 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі шығады. Бөлінген 4 бар, қосылған 10 бар. Сонымен тең 0,14-ті 4-ке тағы да қысқартсақ, бізде 0,1 шығады. Енді сол 0,1-ді мына 10-ның 3 дәрежесіне көбейтсеңіздер, то есть 1000-ға 0,1-ді көбейтсеңіздер, 100 шығады. 100 қосылған 10 дейді. Сонымен есептің жауабы 110 градус екен, иә? Ол бізде міне тоже е нұсқасында тұр екен. Так, келесі сұрақ. Өзара параллель жалғанған қатаңдықтары 1000 және 20 так, ньютон бөлінген. О, қараңыздар, мына жерде. Вот осы жерде кейбір оқушылар қателесуі мүмкін. Мынау біреуінде метрмен тұр, біреуінде сантиметрмен тұр, иә? Мынаны біз сантиметрді метрге айналдыруымыз керек. Қазір ол бірінші момент, екінші екі серіппені созғанда дейді. То есть параллель қатаңдықтар параллель жалғанған екі серіппен созғанда 15 жоғары жұмыс атқарылса, серіппенің күшін табыңыз дейді. Алдымен біз қазір бірінші екі серіппені қатаңдықтарын параллель жалғаулайық. Параллель қатаңдықтар жалғау дегеннің формуласы екі серіппе үшін. То есть екеуін қосыласыз, иә, К1 плюс К2. Сонда жалпы қатаңдық шығатын болады. Сонымен К1-ымыз бізде 1000-ға тең. К2-іміз қаншаға тең екен? 20 ньютон, қараңыздар. 20 ньютон бөлінген сантиметр деп тұр. Келісеміз ғой? Мынау екінші қатаңдығымыз. 20 ньютон бөлінген сантиметр. Енді осы бөлінген сантиметр дегенді метрге айналдыратын болсақ, 10-ның минус 2 дәрежесі метр болады. Енді осы 10-ның минус 2 дәрежесін жоғары көтеретін болсақ, 10-ның 2 дәрежесі қалдырып көтереміз, то есть минустан құтылу үшін. Сонда 10-ның квадраты болып жоғары көтеріледі. Ньютон бөлінген метр. Міне біз қазір мынаны айналдырдық әдемі түрге. Сонда 20-ны 10-ның квадраты 100-ге көбейтсек, 2000 шығады екен. 2000 ба? Иә, 2000. 2000 ньютон бөлінген метр деген жауап шықты бізге. К2-міз. Соны алып орнына қоямыз мына жерге. 2000-ді. Сонымен 1000-ға 2000-ді қоссақ 3000 екен. Жалпы қатаңдық бізде 3000-ға тең болды. Параллель жалғанса осы формула. Енді, то есть параллель жалғанған кезде қатаңдық міндетті түрде артады, иә? Так, біз енді оны білеміз. Сонымен серіппенің күшін табайық. Бізде еще энергия берілген екен. Серіппен созған кезде 15 джоуль жұмыс атқарылса дейді. Бізге серіппенің күшін табу керек. Так, давайте потенциалдық энергияның формуласын жазайық алдымен. Е потенциалдық kx квадрат бөлінген 2. Бәріміз білетін шығармыз. Осы жерден не істесек болады екен? Бүйтсек болады, оқушылар, қараңыздар. Мынау kx квадрат бөлінген 2 дегенді мен бүйтіп жазсам болады. kx көбейтілген x десем болады, иә? Сонда қараңыздар, бізде күштің формуласы бар. F тең kx деген. kx-тің орнына мен қазір мына тұрған kx-тің орнына мынау f-ға тең екенін білеміз біз ол kx-ті. Сонда бүйтсек болады. Потенциалдық энергия тең болады. Kx-тің орнына f-ті қоямыз. Көбейтілген x бөлінген 2. Так, енді осы жерден давайте біз қазір не істесек болады екен. Так, что-то мы істемей кетті. Так, қазір 1 минут. Тағы да бір x-ті көбейтіп жіберейін ба? Так. Мына жерде бізде қараңыздар, дұрыс істедік бәрін. Мына жерден қазір f-ті таба алмаймыз, потому что бізге x жоқ екен, иә. X жоқ екен. Бізге қазір мына жерге теңеулер жүйесін құру керек болды ма? Қалай болды? Так, қатаңдықты біз таптық. Жұмысымыз бар. Ну, бите салайық тағы оқушылар. Басты ауыртпай. Қараңыздар, бите салайық. Ну, X квадрат болып тұра берсін. Просто мен жаңа ойлап қалдым. Бүйтіп құтылып кетсек те болар еді деп. Осы жерден X квадратты тауып алсақ ал. X-ті. 2-ні көбейтемін потенциалдық энергияға, бөлемін қатаңдыққа. И квадраттан құтылу үшін түбірдің астына аламын. Сонымен 2 көбейтілген потенциалдық энергиямыз бізде қанша? 15. Осыны бөлеміз 3000-ға. Тең болу керек. Ой, түбірдің астында. 2-ні 15-ге көбейтсем 30 болып шығады ма? 30.
30-дың 1 нөлі мен мынаның 1 нөлі, сосын 3 пен мынау 3-ті қысқартсам, ой үшін қараңыздар, түбірдің астына 1 бөлінген 100 қалады екен. Бұдан бізде түбірдің астына 1 бөлінген 10 шығады. Сонымен 10-ның минус 1 дәрежесі шығады екен метр. Міне, бізде ұзындықты таптық қазір ғана. Болды енді ұзындықты тапсақ, сонымен күшті табатын болсақ, F тең қатаңдығымыз 3000, күшіміз, ой, ұзаруымыз бізде X, F тең KX қо. К-ның орнына 3000-ді қойдым, X-тің орнына 10-ның минус 1 дәрежесін қоямыз. Сонымен есептейтін болсақ, ой, не оқ кеттің ол. Сонымен есептейтін болсақ, 3000-ді 10-ның минус 1 дәрежесіне көбейтсек, бізде 300 ньютон деген жауап Е нұсқасында тұр екен. Міне түсіндік деп ойлаймын. Сонымен дальше кеттік. Так, сонымен келесі сұрақ бізде не еді? Берілгені. Егер мотоциклші дейді 108 км сағат жылдамдықпен қозғалып, 100 км жолға 3,7 литр бензин жұмсаса, пәкі мынандай болса, мотоцикл двигателінің өндіретін орташа қуатын табыңыз дейді. Так, бізде енді пәкке байланысты формула бар. N-пәк тең пайдалы бөлінген толық қуат көбейтілген 100%. Так, бізде қараңыздар, пәкі 25% дейтін ау әріп, бізде осы 25%. Мына жерге жазып қояйын, пәк бізде 25% екен. Енді қараңыздар. Так, бізге қазір табу керек осы жерден N пайдалы дегенді. Пайдалы дегеніміз осы как раз орташа қуатты табу керек. Сонда пәкті көбейтемін толыққа. Мына жүзіміз бізде олай бөлініп барады, 100%. Енді қараңыздар, осы жерден тез-тез түрлендіріп тастайық. Біздің пәкіміз 25%, 25% көбейтілген толық бөлінген 100%. Так, қараңыздар, процент пен проценттер қысқарады, 25 пен 100 қысқарады. Сонымен N толық бөлінген 4 шығады, иә? Мына жерде 4 қалады. Міне, біз қазір пайдалы табатын формуланы қорыттық, N толық бөлінген 4 деген. Енді осы жерде қазір бәрі басылады. N толық дегеніміз бізде оқушылар, ол бізде жылу мөлшерін қатынастырамыз уақытқа, иә? То есть, қуаттың формуласын білеміз ғой, жұмыс бөлінген уақыт деген. Мына жұмыстың орнына жылу мөлшерін қоямыз, екеуі де өлшемдер джоуль ғой, уақыт ол уақыт болып қала береді. Сонымен бөлінген 4. Мына 4 енді тынның қасына түсіп кетеді, сондықтан да бірден сразу жазсайын, иә? Кәдімгі бөлшек қарапайым 5-ші кластың. Q бөлінген T дедік. Енді Q дегенді мен қазір не деп аламын? Q дегенді мен бүйтіп жазамын. Помните, термодинамиканың формуласы бар. Q-ді табу үшін ол Q көбейтілген M. То есть жану жылуымен соның массасы. Ал бізде масса берілген жоқ. Массаны қарасаңыздар, бізде массаны табу үшін тығыздық беріп қойған. Сол бензиннің, сосын көлемін беріп қойған не? Бензин андай көлем жұмсаса деп. Тығыздығы мен көлемін берген. Демек массасын біз қазір сөйтіп табасақ болады. Массамызды табу үшін біз не істейміз? Формула ро в. То есть тығыздық пен көлемді өзара көбейту керек. Сонда мен әжге қазір массаның орнына тығыздық пен көлемді көбейтетін формула жазып қоямын. Бөлінген. Енді т дегенді мен қазір ол жол жүрген екен. Т тең с бөлінген в дейсайге. Сонда тының орнына с бөлінген в-ны қойсам. 4. Уақыт қой ол бізде. В үстінен шығып кеткен аяқ көбейтіліп. Міне, бізде қазір осындай формула қорытылып шықты. Енді осы бойынша есептеп көрейік, сонымен есептің жауабын қазір көретін боламыз. Q деген бізде 4,16, яғни жану жылуы, көбейтілген 10-ның 7 дәрежесі, тығыздығымыз бізде қанша? 700 деген, 700. Сосын көлеміміз бізде 3,10 литр, литр дегеніміз 10-ның минус 3 дәрежесі тоже. Жылдамдығымыз 108 км сағат деп тұрмын, 108 км сағатты метр секунд қайналдырсаңыздар, онда ол 30 метр секунд болады. Осыны бөлеміз 4, 100 км дегеніміз ол 10-ның 5 дәрежесі. То есть 100 деген 10-ның 2 дәрежесі, километр 10-ның 3 дәрежесі, екеуін көбейтсеңіздер 10-ның 5 дәрежесі шығады. Міне, осы нәрсені есептеу ғана қалды. Қазір мен тез калькулятормен көбейтіп бөліп көрейін, қанша шығады екен, сосын қарай жатамыз. Так, қараңыздар. 4,16 чисто сандармен ғана жұмыс істейміз аяқта. 10-ның 7 дәрежесі дегендерді мен әлі тиіспеймін. 4,16-ны көбейтемін 700-ге. Иә, тек қана сандармен жұмыс істейміз. Дәрежелермен жұмыс істемейміз. 3,7-ге көбейтемін. Одан шыққанды көбейтемін 30-ға. Осы шыққан нәрсенің барлығын бөлемін 4-ке. 4-ке бөлген кезде қараңыздар, 89355. 89355 шығады екен. 89355. Міне, бізде жауап шықты, иә?
пока әлі толық жауап емес бұл біздің. Қараңыздар, енді дәрежелермен жұмыс істейік. Біз мынаның бәрін қазір көбейттік, мынаның бәрін, и мынаған бөліп жібердік 4-ке. Енді 10-ның 7 дәрежесі мен 10-ның минус 3 дәрежесі көбейтіліп тұрса, дәрежелер азайтылады, иә. Сонда 10-ның минус 3 дәрежесі мен 10-ның 7 дәрежесі көбейтіліп тұр, демек 10-ның 4 дәрежесі қалады. Осы 10-ның 4 дәрежесі мен мына 10-ның 5 дәрежесі тағы да қысқарып кетеді да. Мына жерде 10-ның 1 дәрежесі қалады екен. Сонда қараңыздар, бізде бөлшектің астында 10-ның 1 дәрежесі қалды. Бөлінген 10-ның 1 дәрежесі 10-ға тең. Енді осы нәрсені барып 10-ға бөлсеңіздер, мына үстіндегі 89355-ті, мен давайте бұны 89355 емес, 89000 дей салайын, иә, 89000. Міне, 355-ті өшіріп тастадым, өйткені 89000-ға өте жақынсын, және де жауаптарына қарасаңыздар, уже кеп тұр. Так, мынаның 1 нөлі мен мынаны 10-ды қысқартып жібереміз, сонда бізде 8900 қалды. Тең 8900. 900 қуаттың өлшем бірлігі ватт. Енді ондай жауаптарды қарап көретін болсақ, 8900 деген жауап жоқ екен, иә. Кейбір айтуы мүмкін, аға, е нұсқасына тұр ғой деп. Е нұсқасына қараңыздар, мына жерде кило деген жазылып тұр. Бұл уже қате. Кило дегеніміз бізде 10-ның 3 дәрежесін көбейтсеңіздер 8900 емес, 8 миллион шығып кетеді, почти. Ол уже қате. Бізде оны так. Міне, мынау д нұсқасы келіп тұр екен, қараңыздар. 8900 мен бүйтіп жазсам болады. 8,9 киловатт деп. То есть кило деген 10-ның 3 дәрежесі ғой. Сол 10-ның 3 дәрежесі қайтадан 8,9-ға көбейтсеңіздер, сіздерде 8900 деген жауап қайтадан шығу керек. Шығып тұр, бәрі керемет. Д нұсқасы демек дұрыс болады екен. Так, сонымен дальше кеттік. Так, келесі 18-ші сұрақ. Енді бұл теория бұрыннан бері келе жатқан теория. Уже жаттап алатын шығарсыздар деп те ойлаймын. Негізі бұны қатты талдауында қатты қиындығы жоқ. Бұл жерде просто бәрін дұрыс расстановкасын қою керек. Сол кезде тура жауабына жететін боласыздар. Ну, енді қазір мынаяқтан дұрыс жауабы е нұсқасына тұр, міне. Бұл бізде яғни ненің максимал ток күшін есептейтін формула, иә, магнит өрісінің. Қандай? Li квадрат бөлінген 2 деген. Міне осынан шығатын нәрсе бұл мынаяқта. Там n есе артқан, мынау l катушка дегеніміз, мынау міне l, мынау осы как раз өлшем бірлігі генри, i дегеніміз ток күші. Ну, енді бұны қазір есептеп ұзақ отпай қояйын, сіздерге түсіндіріп. Бұрыннан келе жатқан нәрсе, сондықтан да е нұсқасын уже жаттап алатын уақыт болды. Міне осы нұсқа дұрыс болады екен. Дальше кеттік. Так, келесі 19-шы сұрақ. Жарық көзі мен экранның арақашықтығы 10 сантиметр. Олардың арасына орналастырылған линза қашықтығы 4 сантиметр. Экраннан нақты көрініс береді дейді. Линзаның фокус аралығын табыңыз дейді. Так, бізде линзаның фокус аралығын табатын есеп формула 1 бөлінген f тең 1 бөлінген кішкентай f плюс 1 бөлінген d. Енді қараңыздар, мынау 1 бөлінген d дегеніміз ол бізде линза мен дененің арасы. Линза және де дененің арасы. А бізде мынаяқта айтылған линзаның, то есть олардың арасына орналастырылған бір линза орналастырылған, иә. Сол линза жаңағы экраннан 4 сантиметр қашықтықта тұр екен. Түсіндік қой, иә? То есть получается, экранымыз бізде дене болса, линзамыз содан 4 сантиметр қашықтықта орналасқан. Міне ол үшін кейбіреу қателесіп кетуі мүмкін. Сонда d-ның орнына біз 4 сантиметрді қоямыз. Міне бұл бірінші нәрсе. Екінші нәрсе, 1 бөлінген f. Бізде f дегеніміз бұл кескін мен линза арасы. Кескін мен линза арасы. Енді мына кескін мен линза арасын табу үшін бізге мына нәрсені беріп қойған. Жарық көзі мен экранның арақашықтығы 10 сантиметр деп. Осы жарық көзі мен экранның арақашықтығынан біз мына дененің арақашықтығын, то есть 10 сантиметр мен мына екен азайтсақ, бізде 6 сантиметр шығады. Сол как раз кескіннің арақашықтығын беретін болады. Получается, не істейміз? Кескіннің арақашықтығы, сонда қараңыздар, 1 бөлінген f дейміз. Кескіннің арақашықтығын айттық, 6-ға тең екен, 6 сантиметр. Нәрсе, сосын кейбір оқушылар сұрақ қоюы мүмкін, ағай, сантиметрді неге метрге айналдырмайсыз деп. Қараңыздар, нақтының берілгені барлығы сантиметр, және де жауаптарда сантиметр, иә. Демек, смысл жоқ оларды там метрге айналдырудың. Өйткені соңында полем қайта айналдыру керек болды, и ол заморочка болып бекер. Сондықтан айналдырмаймыз. Так, сонымен кескін мен линза арасын табу үшін мына екеуін азайттық біз 10 мен 4-ті. Бізде 6 деген кішкентай f-ға тең болды. Қосамыз 1 бөлінген d дегеніміз 4 сантиметр ол бізде линзаның, дене мен линзаның арасы. Сонымен 1 бөлінген f тең болады. Ортақ бөлімі 6 мен 4-ке 24 болады. Или 12 дейсі границы жоғы. Жәрі 24-ті ала берейік. 24 нәжге 6-ға 4 барады, наған 6 барады.
Так, 1-4-ні 4, 1-1-1-6-м 6, екен қоссақ бізде 10 шығады. Сонымен, бізде қараңыздар, 1 бөлінген f наған тең болды, ал f-тің өзін табатын болсақ, орындарын ауыстырып жібереміз. 24-ті наоборот 10-ға бөлеміз. F-ті табу үшін. Осы үлкен f, фокус аралығы как раз. 24-ті 10-ға бөлсек, 2,14 сантиметр деген жауап. А нұсқасында тұр екен. Дальше кеттік. Так, келесі сұрақ 20-шы. Енді бұны да жаттап алатын уақыт келді уже. Теориялар жинаққа біз салып қойдық. Соны, кстати, группамызға кіріп, Мегамаз деген ВК-да группа бар. Соның ішінде теориялар жинақ, там неше түрлі нәрселер салып тұрамыз, то есть. Сол жерден тоже көріп жаттап алсаңыздар болады. Так, ницо мен катушка бойымен бағыты суретте көрсетілген не тоқ өтеді дейді. Тоқ өтіп жатыр, қараңыздар, бағыты біздің тоқтың байқасаңыздар былай басталып отыр, иә. Осы кезде катушканың темір өзекшесінің дұрыс жауаптарды іздеңіз дейді. Қараңыздар, оқушылар, бұны немесе есте сақтау қиын болса, былай есте сақтаңыздар болады. Бізде тоғымыз былай басталып отыр. Демек, мынау екінші бізде ол n дегеніміз, то есть бірінші ұшы, екінші ұшы, иә. Бірінші ұшы міне мынау. Бірінші ұшы солтүстік полюс болады. Өйткені қараңыздар, ортасынан бөлсеңіздер, мына жақ сол жақ, мына жақ оң жақ, иә. Демек, міне бірінші ұшында n солтүстік полюс, екінші ұшында s оңтүстік полюс пайда болады дегеніміз. Міне, өйстіп те жаттап алсаңыздар болады екен. Ол бізде по-любому е нұсқасы дұрыс болады. Дальше кеттік. Так, келесі сұрақ. Массасы 2 кг дененің кинетикалық энергиясында, оның осы дененің импульсін табыңыз дейді. Так, бізде қараңыздар, массасы 2 кг дененің кинетикалық энергиясы берілген, то есть масса сосын кинетикалық энергия 9 жоулға тең екен. Импульс табу үшін біз қазір былай істейміз. Кинетикалық энергия тең дейміз mv квадрат бөлінген 2. Енді математикада бізде түрлендіру деген нәрсе бар, иә. Ол қалай? Мен қазір былай істесем болады, ана формада. Екі жағын m-ға көбейтіп, m-ға бөлсем болады. Еш нәрсе өзгермейді, оқушыларына қайтадан m мен n-ді қысқартып жіберсеңіздер, одан дым еш нәрсе өзгермейді. Мен сондықтан әдейі үстіп жазып қойдым. Бұл бізді қазір есепті оңай шығару үшін. Немесе екінші жол бар, там ана жерден масса жылдамдықты тауып, сосын ана жерге қою. Онымен де шығарсаңыздар болады, бірақ мынау жолы более оңайырақ. Енді осы жерден. Так, мынау масса мен массаны көбейтеміз, не істейміз? M квадрат, V квадрат бөлінген 2 M болады. Келесеміз ғой. Енді M квадрат, V квадратты мен қазір бүйтіп жазсам болады. MV и сыртына екеуінен де квадратты шығарып жібереміз. Бөлінген 2 M. Енді MV квадрат дегеніміз как раз бізде импульсінің формасы қандай? MV емес па? То есть масса мен жылдамдықтың көбейтінісі импульсті береді. Получается, кинетикалық энергия тең. Мына MV-ның орнына мен қазір импульсті қоямын, пыны и сыртына квадрат тұрады, иә? Мына жақшаның сыртындағы бөлінген 2 m. Осы жерден барып енді пыны табаса керек. Импульс табатын болсақ. Так, кинетикалық энергияны көбейтемін 2 m-ға. Иә? И квадраттан құтылу үшін түбірдің астын аламыз. Болды. Міне осы формула бойынша есептесек, қараңыздар, p тең кинетикалық энергия 9, 2, массамыз 2, түбірдің астында. Так, 2 2-ден 1 2 шығады. 9-дан 3 шығады түбірден, 2-ін көбейтсек, 6 килограмм көбейтілген метр бөлінген секунд деген жауап іздейміз. Так, ол бізде H нұсқасына тұр екен міне. Келесі, G нұсқасы 3 деп тұр қате, 2 қате, 1,18 мынау қате, мынау қате, қате, тоже қате. Жалғыз H нұсқасы ғана дұрыс болады екен. Дальше кеттік. Так, келесі, 22-ші сұрақ. Массасы 2 кг оттегінің молекулар санын табыңыз. Бұл есепті уже жаңа шығарған болатынбыз, просто мына жерде берілген әртүрлі, иә, помните? Мына формуламен өздеріңіз есептей салыңыздар. M бөлінген M, N бөлінген, N бөлінген N. Осы жерден сіздерге N-ді табу керек. Так, сонда массаны көбейтем Авогадро тұрақтысына, бөлеміз малярлық массаға. Міне, барлығы берілген. Біздің массамыз 2 кг, оттегінің малярлық массасы бізде міне 32 деп берілген, Авогадро тоже берілген. Есептесеңіздер, қателеспесем, бұл мен H нұсқасыма дұрыс болу керек. Екеуі де дұрыс болу керек. Көріңіздер, енді есептеп, қатты қиын нәрсе емес, екен жаңағана көрсеткен болатынмын. Дальше кеттік. 23 сұрақ. Реостат кедергісін 2 есе арттырып, ал кернеу 2 есе кемсе, реостат арқылы өтетін тоқ күшінің шамасы дейді. Так, бізге қараңыздар.
кедергі мен кернеу рөл ойнап жатыр, то есть біреуі кедергі, біреуі кернеу. Бізге ток күшін табу керек. Ал енді бұл бізде Ом заңы дегені бар. Ом заңы қандай? Ай тең У бөлінген әр, ә? Осы бойынша давайте көрейік ал. Кернеуін екесе, қарандар, кернеуін екесе кемісе дейді. То есть, нау, кернеуді мен қазір екесе кемітем. У бөлінген екі дейм. Ол әрдің қасына түсіп барады қазір, ә? Нау, әрдің қасына бұлай түсіп кетеді. Сонда, у бөлінген екі әр. Так, енді дальш кеттік. Ал, кедергісін екесе арттыр дейді. Нау, әр дегеніміз кедергі. Оны екесе арттырам. То есть, екі көбейтем. Сонда, у бөлінген екі мен екі, төрт әр шығады екен. Міне? Сонда біздің тоқ күшінің формасы қандай болды? Ай тең У бөлінген 4R. Демек, 4 деген сан бөлшектің бөлімінде шықты. Мына бөлімінде получается 4 есе тоқ күші кемейді. Ол бізде е нұсқасында тұр. Потом так, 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 так. Болды, е нұсқасы ғана дұрыс болады екен. Дальше кеттік. Так, келесі сұрақ. Тізбектегі тоқ күші 5 ампер болғанда өткізгіштің көлденең қимасы арқылы 2 минут ішінде өтетін заряд шамасы еді. Бұл да оңай есеп. Тоқ күшінің формасы бар Q бөлінген T деген. Осы жерден сізге Q-ді табу керек. То есть зарядты. Но Q деген заряд. Ол тоқ күшімен уақытты көбейтеміз. Бізде тоқ күші 5 ампер деген көбейтеміз. Уақытымыз 2 минут. 2 минутта 120. Так, 2 минутта 120 секунд бар. Секунд қайын тұрмыз керек, ә? Сонда 5-ті 120-ға көбейтсек, так, 600 болады екен, 600 кулон. 600 кулон деген жауап дейтін болсақ, қайда тұрсын? Міне, А нұсқасы келеді екен. 0,16 кило кулон деген. Кило дегенді 0,16 мыңға көбейтсеңіздер, қайттан 600 шығады. Так, потом В нұсқасы қате, С қате, қате, Е нұсқасы тұр екен міне. Ну все, қалғандар қате. Амен, е болады екен. Онда, дальше кеттік. Сәуленің түсі бұрышы 20 градус, түскен сәулемен шағылған сәулелердің арасындағы бұрыш дейді. Бізде оптика тақырыбында жалпы өткен кезде, мынандай нәрсе айтатын боламыз, түскен сәулемен шағылған сәуле өзара тең деп. Ал түскен сәулемен шағылған сәулелердің арасындағы бұрыш дегеніміз, ол бізде екеуін қосастар. То есть, түскен сәулемен шағылған сәуле өзара тең болады. Жазыққа түскен кезде екеуі де бірдей, ал арасындағы бұрыш дегеніміз екеуінің қосындысына тең. Сонда получается 20-ға 20-ны қоссақ арасынан табу үшін бізде 40 деген жауап C нұсқасында тұр екен. Онда дальше кет. Так, механиканың алтын ережесі дейді келесі. Енді бұл нәрсені сіздер білулеріңіз керек. Физиканы бала кезден мұғалімдеріңіз бір айтып жатыр ғой. Сол нәрсе механиканың алтын ережесі қандай? Күштен қанша есе ұтсақ, күштен ұтамыз, орын ауыстырудан ұтыламыз. Ол бізде міне, Т мен F-та тұр екен. Күштен ұтсақ, орын ауыстырудан ұтыламыз. Так. Дальше кеттік. Келесі сұрақ. Бірдей ыдыстардың біреуі сутекпен, ал екіншісі оттекпен толтырылған. Массалар және температуралары бірдей болған жағдайда осы газдардың қысымдарының қатынасы дейді. То есть бізде қараңыздар біреу сутек, біреу оттек екен, е? Олардың массалары температуралы барлығы бірдей болған жағдайда осы қысымдардың қатынасы дейді. То есть бізде тек қана қараңыздар не өзгерісті екен? Малярлық массалар, е? Нау бізде сутегі, нау оттегі. Так, получается қысымдардың қатынасын табу керек. Енді бітес сақ бауды, Менделеев клапирон теңдеуін білеміз ғой бәріміз. ПВ тең М бөлінген М Р Т деген. Енді қараңыздар, осы Менделеев клапирон теңдеуінен бізге керек емес нәрселерді алып тастасақ болады. Ол бізде не? Ол бізде масса. Иә, өйткені массалар бірдей деп жатыр. Олар өзгерісте жоқ. Керек емес, демек көлем тоже алып тастасақ болады. Р дегеніміз бұл тұрақты шама. Бұлын алып тастасақ болады. Бұл қандай нәрсе өзгеріп жатса да әрі өзгермейді. 8/31 тең, иә, универсал газ тұрақтысы. Оны да алып тастасақ болады бүйтіп. Түсініп отыр қой, иә? И температуралар бірдей деген тожуын алып тастасақ болады. Сонда қараңыздар, бізде не қалады? П тең. Бәрін алып тастадық почти. Мына бөлшектің астына М тұр, сонда 1 бөлінген М қалады екен. Болды. Қазір есеп бітеді уже. П1 дегенді мен 1 бөлінген М. М1 дейсайын. М1 деген сутек болсын, не H2 болсын. П2 дегеніміз бізде оттегі болсын. Тоже 1 бөлінген М2 дейміз. П1-дің П2-ге қатынасын тап дейді. Сонда П1-ді
p2 бөлсек, p1 дегеніміз 1 бөлінген m1, осыны бөлеміз 1 бөлінген m2-ге. Сонымен ішкілермен ішкілер, сыртқылармен сыртқылар, иә? Мынау ішкі мен ішкі бөлшектің астына жазылады, сыртқы мен сыртқы бөлшектің үстіне жазылады. Сонда p1 бөлінген p2 бізде m2 бөлінген m1 болады екен. Міне, немесе осыны еске сақтап алсаңыздар болады. То есть қысымдарын қатынастырсақ, малярлық массалары наоборот болады екен. M2-ні M1-ге бөлу керек. Мынау ең үстіне шығып кетеді, иә, M2. Болды. Сонымен P1-дің P2-ге қатынасы M2-міз бізде оттек деп алдық, сондықтан шатастыруға болмайды. M2-нің орнына мынаны қойып, M1-дің орнына ананы қоюға болмайды. M2-ні оттек деп алдық, сонымен оттегіміз бізде 32 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі. M1-іміз 2 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі. Минус 3 пен минус 3 қысқарады. 32-ні 2-ге қысқартсам 16. Сонымен P1-дің P2-ге қатынасы бізде 16 деген әп-әбәт жауап шықты. Ол бізде жалғыз H нұсқасында ғана тұр екен. Қалған нұсқалар қате. Так, келесі есеп 28-ші. 40 000 км бөлінген секунд жылдамдықпен қозылған электронды тежеуші потенциал дейді. Так, тежеуші потенциал дегеніміз не деп қарасаңыздар, жауаптарына қарасаңыздар, бізде барлығында вольт тұр, демек бұл кәдімгі кернеу формасымен шығарсақ болады екен. Сонымен помните кернеудікі а бөлінген q дегенді. Негізі потенциал бізден мынандай фи деген әріппен белгіленеді ғой. Ну, кернеумен теңестіріп шығара берсеңіздер болады. Сонымен а дегеніміз жұмыс, жұмыс дегеніміз ол кинетикалық энергияға тең, то есть сұйықтан пайда болған кинетикалық энергия, бұл жерде екен өлшемділіктері джоуль болса, онда біз жұмыстың орнына кинетикалық энергияның мына формасын қоя аламыз. mv квадрат бөлінген 2, иә. Ол 2 дегеніміз мына q-дің қасына полиом түсіп барады. Міне сонда бізден мынандай форма қорытылып шықты. Енді орындарына қояйық ал. Массамыз 9,1 көбейтілген 10-ның минус 31 дәрежесі. Жылдамдығымыз 40 000 км деп тұр. Қараңыздар, 40 000 дегенде 1, 2, 3, 4, 0 бар. Сосын километрде 3, 0 бар. Демек 4, 0-ге 3, 0-ді қоссақ, 10-ның 7 дәрежесі. 4 көбейтілген 10-ның 7 дәрежесі. Потом сыртында мына квадратты ұмытпаймыз. Сыртында квадрат тұр. Бөлінген 2 q. q дегеніміз оқушылар, ол бізде заряд. Ал заряд дегеніміз ол элементар зарядқа тең, ә? То есть өлшем бірліктері сондай, мынау q деген өзі n көбейтілген e деген формадан ғой. Мынау e дегеніміз как раз ол элементар заряд. Ал n дегеніміз ол бізде атомдар, молекулалар саны, иә, просто. Сондықтан да бұл 1-ге тең деп елестетсек, бізде по-любому бұл заряд E-ге тең. Өйткені сондай сұрақтар қойып жүрген оқушылар, немесе сөйтіп көрсеткісе алмасаңыздар, қараңыздар, мынаның өлшем бірлігі кулон деп тұр. Мынаның да зарядтың өлшем бірлігі кулон. Демек орнына соны қоя аламыз. 1,16 көбейтілген 10-ның минус 19 дәрежесін қоямыз. Сонымен есептейтін болсақ, 4-тің квадраты 16, 9,1-ді көбейтемін. Мына давайте сандарды бір бөлік шығарайын. 16-ға, иә? 16-ға көбейтілген 10-ның минус 31 дәрежесі тұрады. И көбейтілген 10-ның 7 дәрежесін квадраттаған кезде 7-ге 2-ні көбейте саламыз. Сонда 10-ның 14 дәрежесі бөлінген 2-ні 1,16-ға өтсем 3,12 көбейтілген 10-ның минус 19 дәрежесі. Енді минус 31 мен минус 19-ды қысқартып жіберейік оқушылар. Минус 19 мен минус 31-ді қысқартып жіберсек қанша қалады? Так, 12 ма? Минус 12 қалады, иә? Дұрыс қой. Так, 10,29, иә, минус 12 қалады екен. Енді осы минус 12 мен мына 14-ті тағы да қысқартсақ, өйткені көбейтіліп тұр, дәрежелер әртүрлі. Ой, плюс біреу, минус. Тағы да қысқарады, иә? Көбейтіліп тұрса қосылады. Сондықтан біреу минус, біреу плюс, сондықтан қысқарады. Так, мынау мен 2 қалады екен, минус 12. Енді, так, тез-тез калькуляторды ашайық. 9,11-ді көбейтемін 1,16-ға. Шыққан нәрсені бөлемін 3,12-ге. 4,55-ден жауап шықты. И көбейтілген аяқта 10-ның 2 дәрежесі міне қалды бізде. Соны 100-ге көбейте салайық. 455-ден жауап шығады екен оқушылар. 455 вольт. Так, 455 вольт деген жауап дейтін болсақ, міне D нұсқасында тұр екен. 4,155 киловольт деп. Қайтадан 1000-ға көбейтсеңіздер 455 шығады. Қалған жауаптарды көрейік, тексеріп. Болды, жалғыз дұрыс ғана дұрыс екен. Дальше кеттік. Так, так, оқушылар, бір жерден қате кетіп қаппын. Осындай бір кішкентай байқамай кейде қате кетіп қалуы мүмкін, енді түсінетін шығармыз, иә.
соған комментарийға кәдімгідей бет алып бір есеп үшін сонша жазбай лучше басқа қалған есептер шығып жатса оларға кішкене рахмет деудің орнына бір есепке өстіп қадалып қалатын оқушылар бар. Ну енді ондайлар үшін менеджер матиет кішкене. Так, қараңыздар, қай жаңа тілсіз кетіп мен 9,1-ді 1,16-ға көбейтіп қойыппын. 9,1-ді 16-ға көбейтеміз, сосын ағам бөлсек бізде так сосын бөлсек бізде 45,5 шығады екен. И оны 10-ның 2 дәрежесіне көбейтсек бізде уже 4550 шығады. То есть 1,0-ға ғана қателесіп қалыппын байқамай. Енді дұрыс жауап дейтін болсақ, шынымен де д нұсқасы болады, потому что қарасам 4,155-ті 1000-ға көбейтсеңіздер 4550 шығады. Дұрыс, аха. Енді G нұсқасы точно дұрыс екен. Міне сонымен DG дұрыс болады. Аха, сразу комментария жазудың керек жоқ. Так, мына жерден мысалы қалай айтсам болады, өткенде мысалы бір есептің жай байқамай плюс минустан қателесіп кеттім, енді ондай болып тұрады ғой кейбір кезде. Сразу сол жерден стопқа қойғанда комментарий жазып жіберген, өйтіп керек емес, до конца көріңіздер. Мен мысалы мына жерде қазір қатемді түсіндім да сразу сіздерге түсіндіріп жатырмын, ал сол моментте пауза қойып комментарияға кейбіреу жазып жібереді. Ну ладно, болды, дальше кеттік, айтпай қояйын. Сонымен 29-шы сұрақ. Газ изотермиялық түрде 8 литр көлемнен 6 литр көлемге дейін сығылған. Осы кезде қысым мынандайға артқан, газдың бастапқы қысымы дейді. Изотермиялық процесс дегеніміз температурасы тұрақты болады, Т константа. Енді қараңыздар, мысалы басына бір көлем болады, иә, ол явный дело, да. Ол осы бір ыдыс болады, соның ішінде көлем бір 8 литрға 8 литр болған екен, сол 6 литрға дейін сығылады. То есть көлемін алады да бүйтіп поршын мысалы сығады үстінен, деге, допустим мына жерге дейін сығып тастайды, астына дейін. Ол кезде явно қысым артады ғой. Бізге айтып жатыр сол бастапқы 8 литр болған кездегі қысымын тап деп жатыр. Енді қараңыздар, бұған қазір изотермиялық процестің теңдеуі бар. PV V1 тең P2 V2 деген. Енді қараңыздар, осы жерде қазір бәрін дұрыстап тұрып орындарына қою керек, қателеспей. Смотрите, бастапқыда бізде қысым белгісіз P1, иә, соны табу керек. Сол кезде көлемі 8 литр болған. 8 литр деген 10-ның минус 3 дәрежесі. Тең болады дейміз. Кейін көлемі 6 литрға дейін сығылған екен. То есть мына жерде 6 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі. Ой. Иә, 6. Так, мына V2-ні бірінші жазып отырмын ғой. 6 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі. Енді қараңыздар, P2 не деп жазамын қазір. Осы кезде қысым мынаға дейін артқан деп отыр. Демек, бастапқы қысымға осы екінші қысымды қосамыз. Түсіндік қой? Мына P2-нің орнына мен сөйтіп жаздым. 4 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі. То есть артқан деп жатыр. 4 есе деп жатқан жоқ. 4 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесіне артқан. Демек, бастапқыға қарағанда 4-ке дейін артты дегеніміз, бастапқыдан соған қосамыз 4-ті. Ал бірақ біз бастапқының қанша екенін білмейміз. Соны как раз табу керек. Болды, 10-ның минус 3 дәрежесі мен 10-ның минус 3 дәрежесін қысқарта салайық. Сонда аяқта 8 P1 тең мынау 6 P1 болады. Жақшаны ашатын болсақ 6-ны P1-ге көбейтем, сосын 6-ны жеке мынаған көбейтем. 6-ны 4-ке көбейтсем 24 қосылған 10-ның 3 дәрежесі. Сонымен 6 P1-ді аяққа минус қолдар өткіземіз. Сонда 8 P1-ден 6 P1-ді алсақ 2 P1 тең 24 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі. Сонымен P1 тең 24 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесін 2-ге бөлсек 12 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі Паскаль. Немесе ондай жауап жоқ болса 12 10-ның 3 дәрежесі кило деген мағынаны білдіреді. Килопаскаль. Екі жауапты да іздеп көрейік. 12 килопаскаль деген А нұсқасында тұр. 11, 10 мынау қате. Т нұсқасында 12 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі паскаль. Қалған жауаптар қате болады. Дальше кеттік. Соңғы сұрақ. Сонымен аяқтаймыз. Алдағы уақытта, кстати, 15 күні осы 17-ші потокқа жазылу басылады. ОБТ-ға дейін дым істемегенше физиканың көптеген тақырыптарын үйреніп, то есть ОБТ-ға дейін барлық тақырыптарын үйреніп, көптеген есептер бізбен бірге шығарып, сол курстарымызға жазылсаңыздар болады. Ал соңғы есепке келдік, сонымен бітіреміз қазір. Так, тыныштық массасы М0 релятивистік бөлшек 0,6 секунд жылдамдықпен ұшып келеді. Оның массасын табыңыз дейді. Так, бізде релятивистік қозғалыс дегеніміз Интерстеллар деген кино көрсеңіздер түсінесіздер не екенін бұл. Интерстеллар деген киноны көрсеңіздер өте қызық кино. То есть жерде басқа бір планета галактикада, мысалы, иә, чорная дыра деген естіген шығарсыздар, ояқта уақыт өте баяу жүреді екен. То есть біздің уақытымызбен сәйкес келмейді.
Мысалы, ол жақта бір күн өтсе, біздің жерімізде 10 жыл өтіп кетеді екен. Ну, примерно. Вот как раз ол релятивистік қозғалысар деген тақырып, ос физиканың өзі соңғы тақырыбы. Негізі қызық тақырып лай. Тыныштық массасы М0 дегені, сондай формула бар бізде, М тең М0 бөлінген 1 минус В квадрат бөлінген С квадрат. Түбірдің астында. Осы формуладан сіздерге М-ді табу керек екен. Сонымен, так, М0, М0 болып тұра береді. Қараңыздар, 1 минус В квадрат дегеніміз, нау, бөлшек 0,06, С дегеніміз, нау, секунд деп қалмаңыздар. С дегеніміз, нау, жарық жылдамдығымен қозғалады екен. Сонда 0,06-ның квадраты 1-ден 0,36 деп жасылайын, не оқушылар? И С-ның орнына С квадрат болады, е? Потому что нәрсе квадратпен тұр нәрсе. 0,06 С-ның квадраты сақ, осындай нәрсе шығады. Бөлінген С квадрат. Нау мен оқыс қарат, сонымен түбірдің астында осыдан тең дейміз М0 бөлінген 1 минус 0,36 түбірдің астында қалады. Осыдан тең дейміз 1-ден 0,36-ны алсақ М0 бөлінген 0,64 шығады оқушылар. 0,64 дегеніміз бізде қаншаға тең? Түбірден 0,18 болып шығады екен. Келісеміз ғой. Сонда бізде мынандай нәрсе болды. М тең М0 бөлінген 0,18. Келісеміз, иә? Бұндай жауапты іздеп көретін болсақ, қараңыздар. М тең дейміз. Мынау М0-ді мына бөлшектің алдына шығарып жіберіп, сонда 1 бөлінген 0,18 ғой. Көбейтілген М0, иә? Ал 1-ді 0,18-ге бөлсеңіздер, қанша шығады? 1,125 шығады. Қателеспесем. Так, дұрыс па? Қазір көре салайыншы калькулятормен. 1-ді бөлем 0,18-ге. Иә, 1,125 шығады екен. Так, ол бізде А нұсқасында тұр. Мына бет жазамыз, иә, тең дейміз да 1,125 М0. Так, потом 5-ті 3-ке бөлсек па? Қайсет 5-ті 4-ке бөлсек, иә, вроде 1,125 береді, иә. Қазір Е нұсқасын тексере салайықшы. 5-ті бөлемін 4-ке. Иә, дұрыс екен. 1,125 береді екен. Ол Е нұсқасы дұрыс екен, міне. Болды, осымен А, Е деген дұрыс жауап. Сонымен нұсқа талдау осымен аяқталды. Ұнаса міндетті түрде лайк басыңыздар, комментарийға жазыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер, курстарымызға қатысыңыздар. Яғни жазғы ОБТ-ға дейін барлық возможностьті қолданып, дайындалып, аман есен тапсырып шықсаңыздар, біз де ата-анаңызға қуанышты болады. Сонымен сіздерге тек қана сәттілік тілеймін, осымен сау болыңыздар.